Қазақстан халқы ассамблеясы жылына арналған «Менің Қазақстаным» пойызы Ақсу қаласына жетті. Ерке Ертістің бойында индустрияның күре тамырына айналған металлургтер мен энергетиктер шаһары меймандарды жылы қарсы алды. Бұл мемлекеттің басты құндылығына айналған ұлттар достығы, татулық пен бірлікті дәріптеген шара. Пойызбен келген 150 адамның 100-і түрлі мамандық иелері. Олар әлеуметтік кездесулер өткізіп, тұрғындарға медициналық құқықтық көмектер көрсетті. 30 күн ішінде Қазақстанның 29 елді мекенін аялдап, 22 сәуірде Астана қаласына оралуды жоспарлаған поездың бұл 23 аялдамасы. Біздің келе жатқанымыз, негізгі мақсатымыз ол ассамблеяның жылын атап өту, халықпен бірге атап өту, ассамблеяның құндылықтарын дәріптеу. Арамызда парламент депутаттары ассамблеяның тарапынан сайланған. Сонымен қатар ассамблея мүшелері, сонымен қатар ғылыми сарапшылық кеңестің мүшелері. Солар халықпен кездесіп, дәріс оқиды. Әлеуметтік және банк саласының мамандары азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдап кеңестер берді. Электрондық үкімет порталы жұмыс істеуде. Соған байланысты кездесін халықпен электрондық цифрлық қолтаңба алуды ұсынып отырмыз. Өйткені электрондық цифрлық қолтаңба алу өте ыңғайлы. Үйде отырып, ешқандай мемлекеттік мекемеге жүгінбей, үйде отырып кез келген анықтаманы алуға болады. Ал пойыз құрамындағы 20-дан астам онколог, эндокринолог, кардиолог, ревматолог, пульмонолог, офтальмолог дәрігерлер жергілікті тұрғындардың денсаулығын қарады. Жүрек кемістігі бар деген анықтамамен екі баласын жетектеп келген Катя Құсайынға астаналық дәрігерлер жан-жақты кеңес берді. Ең бастысы балаларының денсаулығына қатысты күрделі жағдай жоқ, уақытылы ем қабылдау ескертіліпті. Туғаннан бері сол баламның осы 7 жасқа дейін емделіп келе жатырмыз. Дәрігерлер жаңағы Астанадан келді деген осында келіп, ары қарай емдеуімізді жақсы екенін айтты. Баламда ары қарай ауруын аяқ кетеді деді. Ал делегат құрамындағы өнер қайраткерлері шаһардың орталық алаңында мерекелік концерт берді. Қазақстан халқы ассамблеясы жылына орай жолға шыққан «Менің Қазақстаным» пойызының келесі аялдамасы Екібастұз қаласы. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, Павлодар облысы, Ақсу қаласынан.